Bu karjı piramidası Квестра Волт. Bu Kazakstan'a 2016 yılı kelgen. 16-17 yıllarda katı dürkün ötüp atkan kezedi on. Öte köp azamattar kirgen. Bu karjı piramidaga menin kızım, bizim joldasımız ekeumiz jinagan. Sol kezdegi kazir endi 12 million deb esepteb jaña sot şeşimmen süytip jazılgan, biraq olar tek qana dollar men euro men alğan. 36 000 dolar. Dolar men şaqqan kezdegi da. Biz 2016 jılı, oy 17 jılı kızım 36 000 dolar bergen. Bergende ol özinin birge mektepte oqqan sınıptas Asel degen kızga bergen. Ol özinin anasına bergen sol jañağı karşı piramidanın keyin uja anıktalgan aktivni agent deydi go. Sonday bolup çıkkan. Sol 2017 jılı endi jaña bir aydan keyin, bir aptadan keyin beriledi, anı beriledi, min beriledi dep jürgen aqşa sol günçe joq bolup ketti. Odan keyin biz jañağı arız bilen jüktendik. Sonda kirgen kezde sizlerge ne dep aytti? Berilgen kezinde jılına жылдын аягында 300% болуп чыгат деди. 300%. Яны 36 000 долларды 3ке көбөйткөндөгү багам чыгат. Аны жаңа апта сайын ала аласыздар, жаңа карточка аласыздар деди. Көп болду жаңа айтылгандар. Құжатқа бір қол қойдыңыздар ма ол кезде? Жоқ, ол кезде электронный деп жаңа бір бағдарлама болды интернетте. Интернетте өзінің жаңа сайттар болды, деген кезде бәрі жоқ болды. Сондай үлкен ақша жұмсап отырсыз. Қалай қолма-қол сеніп тапсыра салдыңыз Гүлжан ханым? Енді ол өзінің класстасы ғой, бірге мектепте бірге оқыған, сыныптасы, жаңағы бірге өскен, бірге жүрген. Сенесің ғой, үйге кіріп шығып жүрген кісі ғой, көшеде жүрген адамға сенбейсің ғой. Иә. Туыс сияқты оқып қалған ғой енді ол қыз. Сол қызға, яғни Әсел деген қыздың мамасына сеніп 36 000 ақш долларын бере салдыңыздар. Яғни 11 миллион 700 мың теңге. Енді 12 миллион. 12 миллион дейікші. Сонда 3 есе көбейет деді ғой. Иә. Сіз сендіңіз де бердіңіз. Мен сенген жоқ, оны қызым берген, себебі өзіміздің жасымыз кеп қалған кейін жолдасымыз екеуміз ақшаны қызымыздың атында тастағанбыз. Жан ханым, менде мынандай сұрақ туындап отыр. Қызыңыз осы қаржы пирамидасының мүшесіне сеніп қалды. Иә. Бірақ сіз ол кезде қаржы пирамида ондай не екенін білмейсіз. Білмеймін. Білмейсіз. Қызыңыз сізді қалай сендірді? Яғни өткен әр ата-ана баласына 36 000 доллар берші деген кезде, мына саған деп бере салмайды ғой. Оның да сізге айтқан қандай да бір уәжі болды ма? Қалай сендірді? Ол ақша мен қызымның атында счетта жатқан. Мен жатқан, біз жолдасымыз екеуміз жатқан, соған ауыстырып қойғанбыз. Мен қызым білген жоқ. Каспи банкте доллар мен евроға бөлініп екі салғанбыз. Одан кейін бір кездерде 2017 жылы бас жағында Каспи банк жаңағы енді бізге бір нәрсе болып қалса керек болып қалды, оңай шешіп алатын болсын деп сол қыздың атына жазып қойғанбыз ол ақшалардың бәрін. Ол білмеген ондай ақша ода бар екенін. Кейін жаңа 17 жылы қаңтарда ма ақпанда ма не ауысады, пайыздар ауысады да енді келісім ақша соның атында, егер сол болғаннан кейін кәсіпбан шақырмай ма? Келісім шартқа қол қой. Сол кезде қызым біліп қояды, бұның атында ақша бар екен. Содан соң жаңа қасында қызы бұған жаңа айландырып көрейік, үгітте дейді. Бір апта, бір айдың ішінде қайтып орнына қойып қоямыз, ата анаң білмейді дегендей болғандай болды. Яғни қызыңыз сізге айтпады ма? Айтпаған. Сізден хабарсыз. Неше жаста қызыңыз болды ол кезде? 24. Ой жаным ау, жап жас екен ғой. 24 ақ жаста 36 мың, 12 миллион теңге шамамен ақшаны қызыңыз сіздерге айтпай сол дүниеге сала салды. Кінәні кімнен көріп отырсыз? Ой. Менің ойымша жартылай бізде кінәліміз, оларда кінәлі. Кінә бір тарапты болмайтын шығар мына. 24 ақ жаста Ержан мырза. Енді бізде заң бойынша Нұрбегүл 18 жастан бастап адам әрбір іс әрекетін жасай алады, ешкімнен рұқсат алуға міндетті емес, бүкіл жауапкершілікті өз мойнына алады. Бұл заң тұрғысынан болсын, моральдық тұрғыдан болсын да сондай. Сол үшін 24 жасар адам бұл 14 жасар бала емес. Бізге қазір енді жас көрініп отыр ғой. Дегенмен 24 жасында мындай шешімдерді қабылдай алады. Бірақ мына жердегі қызықты нюанс, что қызыңыз сізден хабарсыз осындай ақша бар екенін біліп, білдіртпей бір шешіп алайын, айналдырып алайын, қайтып қолайын деді, иә? Иә. Қай кезде айтты соны сізге?
мен осы ақшаны шешіп алдым, салдым деп. Сол сәуірдің аяғы мамырларда айтты. 2 айдан кейін, 3 айдан кейін. Иә, оны айтқан себебі ол бірінші жолдасым айтыпты. Папа, әкесіне. Жолдасы екеуі бір-біріне жақындау, әкесі мен қызы өте жақын. Әдетте сондай болады. Жақсы көреді. Бала өзін кімге жақын көрсе, соған бірінші сырласады. Соған айтып, ана ақшадан бөлек өзіміздің жаңа пенсияға уақытымызға жинаған ақшамыз бүткіл ақшадан басқа тағы да жаңа көбірек салсаң тезірек шарасын деген ба сондай бір несі болған, қағидасы болған. Сонда қызым жолдасынан тағы да 3 миллион мен өзінің жаңадан сатқан Ларгус машинасы бар еді 2,5 миллионға. Соны екеуін қосып жаңа машина аламын деп тұрған жерінде оны да салғыздырған ғой. Сөйтіп соны салғыздырған кезінде жолдасын білген екен. Одан кейін олар екеуі нені білген? Ақшаны салбатқан өздері біледі, пирамида екенін білмейді ғой. Сонда олар бұны анаңа айту керек деген ғой. Сонда олар сап болғаннан кейін маған айтып отыр ғой. Енді не күтесіз? Сот үкімдеріне хабарласып? Сот үкімдерінің бәрін уже өткіздік. Біріншісіне 2017 жылдан бері күресіп келе жатырмыз. Бірінші топ уже отырғызылды, 4 адам. Ол ана қарағандылық Карамаев Кенесары, оңтүстік Қазақстан облысының тумасы Расулметов Бахадыр, және астаналық 2 Қожанбергенова Бақыт Махамбетова Сымбат деген кісілер. Олар өздерінің нелерін өтеп жатыр. Оларға 10 жылдан 8 жылға дейін берілген. Одан кейін қазір енді екінші тобы осы 26 желтоқсан күні 22 жылы операциясы өтіп болды. Ол жерде ресейлік Ольга Клейнарт деген азамат, жаңа Қазақстаннан ақшаларын бәрін алып кеткен, және қазақстандық Попова, Сапарова. Ақша қайтарылмады ғой енді? Ақша қайтарылған жоқ. Жоқ, біраз қайтарылдық біз. Біз 4 адам ақшамызды біразын қайтардық. Қаншасын қайтардыңдар? Маған 10 миллион 540-тан 2 миллион 159 мың қайтарылды. 10 миллионнан 200 мың. Жалпы шағымданған кезде, мынаны айтыңызшы, естідіңіз, білдіңіз, қашан күмәнданып, осы жерде бір шикілік бар, полиция шағымдану керек деген ой туындады? Сол кезде, естіген күні. Дереу? Дереу. Себебі мен қызым айттым. Сіз сенбедіңіз ондай нәрсеге? Жоқ, қызым айттым, қарашы, жарайды, сен осы ақшаның бәрін салыпсың. Келісім шарт берші, деді. Жоқ, деді. Болды, дедім онда. Онда олар ана пакет-пакеттерге майда бөлген ғой. Жолдасыма, өзінің атына, менің атыма жаңасы, менің атыма да жазып қойған екен пакет, оны мен білмеймін. Мен айттым, бұл дедім, алаяқтық дедім қызыма. Енді оны қаржы пирамида екен ол кезде білген жоқпын, бұл алаяқтық дедім. Ана программасы жұмыс істеп тұр екен. Мен айттым, ол программа бойынша бәрін біріктірді, менің атыма қой. Себебі мен қудалаймын, мен ізденемін, мен жауапкершілік. Енді басқа ақшаларды өндіріп алуға мүмкіндік бар ма? Мүмкіндік жоқ ау деп ойлаймын, бірақ мына жасаған кісілерді отырғызуға міндеттіміз. Себебі қоғамда бұндай алаяқтық болмау керек. Бұл қоғамда біз 60-ға келдік, 60-тан астық енді. Бізден кейін бала шағамыз осы қоғамда өмір сүреді ғой. Одан кейін немерелеріміз өмір сүреді. Бәріміздің де бір жақсы ниетіміз бар ғой, жақсы, таза қоғамда өмір сүрсін деген ойымыз бар. Жан ханым, жалпы қызыңыз, ақшаны салған қызыңыздан басқа балаларыңыз бар ма? Ұл бар. Екі балаңыз бар? Бір ұл, бір қыз. Бір ұл, бір қыз. Осы жағдайдан кейін отбасыда қандай да бір өзгеріс болды ма? Болды. Не болды? Қызымды ұрыстым, 2 күн үйден қуып жібердім. Оған маған да қиын ғой, өз балаңды қайтып көреміз. Кейін күйеуім сол қызымды тыңдағанына өзі кішкене басқаша сезінеді де өзін. Өмір бойы екеуміз бірге келе жатқан кезде енді бірге шешеміз, бірге бөлеміз, бір жерде менсіз шешім қабылдап өзі неғып жібергенге. Одан кейін жаңағы соттан кейін бұның жаңағы инсульт алған себебі жаңағы сотта 19-да бұны тергеді ғой. Сол кездегі өте қатты жаман ойда болды ол кісі. Келген кезінде кешкі сағат 8 екеуміз әңгімелесіп отырдық 19-ына. Сөйтсем ол маған айтты, Гүлжан қойшы деді, іздеме, керек емес, құрды болды. Мен көрген жоқпын деді, әділеттік таппаймыз деді. Әділеттік таппаймыз,
Судьяны отырса анау, адвокаттардың ана айтып атқандары, аналар мәз болып жүр біздігі залдан қол шапалақтап тұрып жібереді, біз уже келісіп қойғанбыз деп. Іздемей қойшы, қойшы деді. Сөйтіп сондай ой, сондай неде жатып қалды да. Сондай деді. Сол күн түнде геморрагия инсульт болды, сол парализовал етіп қазір күнге дейін инвалид. Ой. Қазіргі күннің өзінде, яғни коляскада өзі еркімен. Қызыңыздың жағдайы қалай? Қызым тұрмыста, жақсы. Осы қаржы нені пирамиданы құдалап жүрген кезінде мен жолдасым көріп жүрді ғой енді қанша деген анаққа барасың, ана есікке барасың, ана есікке барасың, жазасың, ізденесің, сұрайсың. Шаршап жүргенімді қолын сілтеп бүйтіп сөйлей алмайды ғой ол кісі. Қолын сілтеп қойшы дегендей қалады. Ал мен жаңағы. Бірақ алғашқы бірінші сот өткен кезінде жүгіріп келдім, күйеуіме сөйтіп айттым. Отырғыздым дедім аналарды. Қашан болды бұл? 2019 жылы. 2 жылдан кейін? Иә. 2 жылдан кейін. Отырғызды ақыры сот шешім шығарды деген кезде жолдасымшы, андай жаңа қой қой деп жүрген бүйтіп қолын сілтеп кәдімгідей бір босаңқырап қалды. Жақсы. Мен түсіндім.